Армысыздар, эфирде әскерлер уақыты бағдарламасы, студияда Қайырбек Жайлыбекұлы. Хабарымыздың екінші бөлімінде медициналық туризмнің бүгінгі жағдайын сөз етеміз. Аталған сала дамудың даңғыл жолына түсті ме? Отандық мекемелер сапалы медициналық көмек көрсетуге қауқарлы ма? Осы тақырыпты студия қонақтарымен талқылайтын боламыз. Алдымен экономика жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Дүниені дүрліктірген дүрбелең. Әлемдегі қандай да бір өзгерістер бізге оп-оңай салқын тигізуі мүмкін. Ұлыбританиядағы референдумның нәтижесі валюта һәм мұнай бағамына әсер етті. Жаһан нарығындағы хуал сәлден соң. Азық-түлік өндірісі жаңа деңгейге көтеріледі. Алматы қаласының әкімдігі, Қазақстан қаржыгерлер қауымдастығы және даму қоры өзара меморандумға қол қойды. Қаржы институтымен қосымша келісім шарт жасасуға бір аптадай уақыт қалды. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі өтемақы төлей бастайды. Алматы қаласының әкімдігі, Қазақстан қаржыгерлер қауымдастығы және даму кәсіпкерлікті дамыту қоры өзара меморандумға қол қойды. Екі жақты тиімді ынтымақтастық аясында қаланың азық-түлік өндірісін жаңа деңгейге көтеріп, алматылық іскер азаматтарға қаржылай қолдау көрсетілмек. Кәсіпкерлік қала үшін маңызды сала, себебі еліміздегі шағын бизнес несиесі портфелінің 50%-ын астамы алып шаһарға тиесілі. Тек қана 4 айдың ішінде алматылық кәсіпкерлер 358 миллиард теңгеге несие алған. Ал Қазақстан қаржыгерлері қауымдастығымен жасалған келісім қосымша 160 мекеменің бизнесін жетілдіруге жол ашады. Біз қала тарапынан кіші және орта бизнеске әртүрлі жағдайларды жасауға дайынбыз, жасап жатырмыз да. Екінші үлкен мәселе әрине банктермен тығыз жұмыс істеу. Сол бойынша біз осы жарты жылдың ішінде 10 банктермен меморандумға қол қойдық. Сол бойынша бүгін 55 миллиард теңгеге әртүрлі жобалар қаржыландырылды. Ол үлкен нәтиже деп білем. Финансовый сектор, он работает. Қаржы секторы өз тұтынушылары үшін жұмыс істейді. Ал біздің клиенттер Алматы қаласының тұрғындары, қалада қызмет ететін компаниялар. Сондықтан біз үшін мұндай кездесулердің маңызы зор. Кәсіпкерлер арасында кездесетін мәселелерді көтеріп, осындай алаңда талқылап, шешу жолын қарастыруымыз дұрыс деп санаймын. Биыл қаланың тағам өндірісіне қолдау көрсетіліп, жаңа деңгейге көтерілмек. Бұл салаға қаржылай көмекті қала әкімдігі мен даму қоры бірлесіп жасамақ. Жылдық сыйақы мөлшерлемесі 8,5% болмақ. Қарыз 100 миллион теңгеге дейін беріледі. Оны қайтаруға қарастырылған мерзім инвестициялық климатты жақсартып, жұмыс орындарын ұлғайтуға және сауда-саттық қауіпсіздігін қамтамасыз етуге септеседі. Қазіргі таңда қаланы ауыл шаруашылық өнімдерімен 35%-ға қамтып отыр. Алматы қаласы көптеген көрсеткіш бойынша шағын және орта бизнесті қолдау бойынша бірінші орында алады. Бұл көрсеткішті жол картасы 2020 бағдарламасы аясында берілетін пайыздық ставка несиелеу бойынша байқалады. Сонымен қатар Алматыда жұмыс істейтін 186 мың шағын және орта бизнес бойынша көреміз. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі өтемақы төлей бастайды. Бұл туралы банктің баспасөз қызметі хабарлады. 25 маусымда салымшылар шотына 23 миллиард 600 миллион теңге көлемінде бағам айырмасының алғашқы траншы беріледі. Оның 8,16 миллиард теңгесі банктің жеке қаражатынан бөлінбек. Өтемақы әуелі 2016 жылдың 31 мамырына дейін банкпен қосымша келісімге қол қойып үлгерген азаматтарға төленеді. 222 мыңға тарта салымшы 123 миллиард теңгеге жуықтайтын депозиттің жалпы сомасынан өтемақы қалат делінген банктің баспасөз хабарламасында. Алғашқы траншының қалған 9,13 миллиард теңгесі тамыз айына дейін беріледі. Ол қаражатты уақытында қосымша келісім жасап үлгермей, ұзартылған уақытта келісім жасасқан салымшылар алады. Банк салымшыларына бағам айырмашылығының екінші траншы толық көлемде 2017 жылдың 1 шілдесіне дейін төленеді. Компенсация будет выплачиваться. Жалпы алғанда өтемақы көлемі 35,5% құрайды. Салымшыларға 2016 жылы 19,2%, немесе 32,9 миллиард теңге. Ал 2017 жылы 16,3% өтемақы төленеді. Ол 28 миллиард теңгені құрайды. Есте болар, аталған қаржы институты 1 маусымда өтемақы алуға қосымша келісім жасау мерзімі бір айға ұзарғанын хабарлаған еді. Қазіргі таңда өтемақы төлеуге жататын 452 мыңнан астам салымның 140 мың шартына әлі де қол қойылмаған. Олардың басым бөлігі шоттарында 1 миллион теңгеден аз сома жатқан клиенттер екен. Банктің баспасөз қызметі қосымша келісімге қол қоюға соңғы 8 күн қалған ескертіп отыр. Үлгермеген салымшыларға өтемақы төленбейді.
Қазақстанда келес айдан бастап шетелдік телеарналар эфирінде жарнама көрсетуге тиім салынады. Бұл жөнінде ақпарат және коммуникация министрі Дәурен Абаев хабарлады. Қаперге салайын, бұл заң 2015 жылғы қазан айының соңында қабылданып, 2016 жылғы 1 қаңтардан бастап қолданысқа енуі тиіс болған. Алайда кабельдік операторлар норманың іске асырылу мерзімін ұзартуға қатысты көптеген өтініштер түскен. Сөйтіп дайындық уақытына жарты жыл берілді. Ведомство жетекшісі келтірген мәліметтер бойынша осы уақыттың ішінде шетелдік телеарналармен тікелей келіссөздер жүргізілген. Олардың кейбіреуі қазірдің өзінде жарнамасыз контентті ұсынып отыр. Басқа шетелдік арналарға келетін болса, Қазтелерадио, Қазақтелеком, Алматы секілді еліміздің ірі кабельдік операторлар эфирден жарнамасы алынып тасталынған шетелдік телеарналар сигналын жеңілдікпен басқа операторларға ұсынуға дайын. Ал шағын абоненттік базалары бар кабельдік операторлар болса, 1 шілдеден бастап отандық заңнаманың нормаларын орындамайтын арналарды өшіруге немесе ауыстыруға міндеттеледі. Бүгінде әртүрлі кабельді желілер арқылы 150 телеарнаны болса, оның ішінде 70% шетелдік. Оларға еліміздің телерадио хабар тарату туралы, тіл туралы, жарнама туралы заңдарында қарастырылған көп шектеулер қойылмайды. Мұндай жағдай отандық телеарналар мен шетелдік телеарналар арасында теңсіздік орнатуда. Медициналық бұйымдардың тек 7% ғана Қазақстанда шығарылады. Денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрі Тамара Дүйсенова осыны айтты. Есебінше бүгінде елімізде 8000-нан астам препарат тіркелген, соның 600-ге жуығы отандық өнім саналады. Қалған дәрілердің 17% Ресейден, 5% Беларусь Республикасынан келеді. Медициналық бұйымдардың қалған бөлігі Еуропалық одақ елдерінен әкелінеді екен. Сондай-ақ ведомство басшысы Қазақстанда медициналық техниканы сатып алу тәртібі өзгертілетінін жеткізді. Соған сәйкес медициналық бұйымдар құны 5 миллионға дейінгі техниканы өздігінен сатып алады. 5-100 миллион теңге көлеміндегі техниканы лизинг арқылы, ал құны 100 миллион теңгеден асатын бұйымдарды республикалық және жергілікті бюджет есебінен алынады. Ұлыбританияда өткен референдумның нәтижесі нарық ойыншылары үшін күтпеген жағдай болды. Халық пікірін білу науқаны кезінде Еуроодақтан шығуды қолдаған жандар жеңіске жетті. Дауыс беру нәтижесі белгілі болғаннан кейін әлемнің көптеген валюталары доллардың көлеңкесінде қалды. Британияның ақша бірлігі 30 жылда бірінші рет 8,16%-ға құлдырады. Рубльдің индексі де қысқарды. Сондай-ақ мұнай бағасына әсер етті. Брент сұрпындағы қара алтынның бағамы 4% арзандады. Сөйтіп бір баррелі $48.96 бекітілді. WTI шикізатының көрсеткіші азайып, жеткізілім фьючерстері $48.23 тең болды. Сарапшылардың айтуынша, бұл жағдай банктердегі инвестициялық қоржынды қайта қарастыруға итермелемек. Жуырда Англия банкі мен Еуропаның бас қаржы институтының мәлімдеме жасайды деп жоспарланып отыр. Төл теңгеде арзандады. Қазақстан қор биржасы таңғы сессиясының нәтижесіне сай Америка валютасының бағамы 340 теңгеге дейін қымбаттады. Сауда-саттыққа валюта нарығының ірі 26 ойыншысы қатысты. Олар 153 миллион 350 мың ақш долларының саудасын жасаған. Есептесуі теңгемен және ақш долларымен еуро бойынша мәмілелер жасалған жоқ. Сессия жабылар сәтте баға белгілеулер тіркелмеді. Қытай юанінің орташа сараланған бағамы 51 теңге 35 тиынға жетті. Әлемдегі қандай да бір өзгерістер бізге оп-оңай салқын тигізуі мүмкін. Әйістің қарамынан шықтық деп айта салумен, мәлімдеумен мұнай бағасының қайтадан төмен қарай бет алғанын байқаймыз. Әрине, бұл да біздің нарыққа бірден әсерін тигізіп отыр. Мұнай бағасы алдағы уақытта тағы да төмендей беретін болса, ол белгілі дәрежеде біздің экономикаға, курсқа әсер ететінін бәрі де түсінікті. Демек, төмендейтін болады деген сөз. Алматылықтар жыл сайын шетелде емделу үшін $400 миллион қаржы жұмсайды. Хопкинс атындағы Америка клиникасының мамандары жүргізген зерттеу жұмысының нәтижесі осындай. Соған қарағанда Қазақстанда сапалы медициналық қызметке сұраныс жоғары. Десек те елімізде ұсынылатын қызметтер шетелдегіден кем түспейді. Тіпті өзге елдің инвесторлары қызығушылық танытып отыр дейді мамандар. Шетелдіктер клиникалық база ашуға мүдделі, академия құруға да ынтасы жоғары. Бұдан өзге елімізде емделу арзан. Мәселен, ақша азаматы жүрегіне отан Алматыда жасауға арнай ат артып келеді. Өйткені сапасы бірдей болғанымен бізде құны төмен. Сонымен жалпы республикада, соның ішінде Алматыда медициналық туризмнің қарқынды түрде дамып келе ме? Бүгін осы тақырып аясында әңгіме өрбітеміз. Таңыздар, кардиохирург Бауыржан Рақышев және Турмеда түрік медицина орталығының Орта Азия бойынша үйлестірушісі Сәбит Сейдуалиев. Қош келдіңіздер. Алдымен енді әңгімемізді медицина туризм медицинасы бізде дамудың даңғыл жолына түсті ме? Сізден бастасақ болады. Сіздің ойыңыз. Армысыздар. Қазіргі соңғы жылдары енді медициналық туризм
қарқында даму үстінде деп айтуға болады, өйткені жыл сайынғы статистикалық мәліметтермен оны көруге болады. Мысалға 2015 жылы 3,5 мыңнан аса кісі шетелдің азаматтары біздің Қазақстанда емделіп болып есептелетін болсақ, бұл енді ақпарат бойынша биылғы 2016 жылдың бірінші 90-ның өзінде бұл сан 1800-ге жетіп қалды. Ал 2014 жылы 3200-дің маңайында болатын. Бұл яғни мәліметтерге сүйене отырып, бұл жыл сайын елімізде шетелден келіп емделетін азаматтардың саны артуда және медициналық туризмнің дамуы жолға түсіп келе жатыр деп сені түрде айтуға болады. Десек те 400 миллион доллар деп жаңа өзіңізге де естідіңіз. Оны Қазақстанда ұстап қалуға не кедергі болды? Неліктен сыртқа шығады барлығы емделу үшін? Біріншіден өткен жолда айта кеткен болатынбыз. Бұл жерде жалпы халықтың әзірге осы еліміздің медицинасына кейбір кісілер сене қоймауы мүмкін, немесе жаңа қалталы азаматтар қанша дегенмен мынау медицинасы енді оны шындығын айту керек, жақсы дамыған батыс мемлекеттері болсын, Түркия мемлекеті, Сингапур, Германия, Америка мемлекеттері, ол жаққа кетіп жатқан, ағылып жатқан азаматтардың саны әрине ол басым екені рас. Дей тұрғанмен де осы қазіргі уақытта Қазақстан отандық медицинаның бірден бір алдына қойған мақсаты осы өзіміздегі елімізде ақшаны мүмкіндігінше қалдыру және азаматтарға жергілікті жерде түсіндіру және еліміздің дәрігерлердің сапасын және медициналық қызмет көрсетудің сапасын көтеру. Енді бәріміз осы жолда жұмыс жасап жатырмыз деп естиміз Қазақстан бойынша. Сондықтан бұл ақшаны әлде де мүмкіндігінше елде ұстап қалуға мүмкіндік бар және осы жолда жұмыстар жүргізіліп жатыр. Яғни отандастарымыздың арасында отандық медициналық қызметке деген сенім жоқ. Сенім жоқ деп айтуға болмайды, сенім бар. Және ол сенім жылдан жылға артып келеді. Бірақ дей тұрғанмен де енді көпшілікке топырақ жасалмайсыз ғой. Сондықтан шетелге кетіп жатқан азаматтардың бар екенін ол жасырын емес. Сәбет, келесі сұрақ өзіңізге арналады. Бізде осы дамыту үшін саланы шетелден үлгілер ел бар, мәселен Түркиядан. Әрине, ол салада үйренетін көп нәрсе бар. Қазақстанда енді қазір дамып жатырмыз дейді ғой. Мысалға ол менің ойымша дамып кеткен дамыған шансы жоқ. Тек қана енді ден қоя бастады. Осындай нәрсе бар екен, 400 миллион доллар сыртқа кетіп жатыр екен деген сияқты ойлар пайда бола бастады. Осы нәрсенің себеп салдарын іздеп жатыр енді. Мысалға да, жаңа айтып жатырмыз, 3000 кісі Қазақстанға келді деп. Ол қай елден келді? СНГ ма, ұзақ жердің ба? Яғни 1-2-3 адам ол Америкадан келді, яғни Еуропадан келді деу, меніңше ол ешқандай да көрсеткіш емес. Біріншіден бәлкім осы жерде жүрген турист шығар ол. Жағдай болып қалды, жатып қалды деген сияқты ғой. Ал бірақ негізінде Қазақстанда оның мүмкіншіліктері Қазақстанның әсіресе бар. Шынымен де Түркиядан үйренетін нәрсесі бар ма деп жатсыз ғой. Өте көп. Түркияда бекер айтпадым, өйткені оларда ABCE деген қағидасы бар екен. Иә. Сол жөнінде айта кетсеңіз, бізде ондай қағида бар ма? Бізде енді бар ма? Ол бізде шыны керек туризммен байланысты жүйелі бір система, яғни жоспар жасалынып жатыр, еді осындай статистика жасалып жатыр деп ойламаймын. Өйткені менде жоқ ондай нәрсе, ондай ақпарат жоқ. Ал Түркияны алатын болсақ, ол жерде оныңыз рас, географиялық тұрған жағдайы өте ыңғайлы. Біріншіден ол жердің, өйткені 99 жолдың торабы дейміз ғой, тура сондай, мына Ближний Восток, жаңа араб әлемі болсын, жаңа түрк әлемі, біздің Орта Азия болсын, ар жағындағы Украина, Белоруссия деген сияқты Ресейдің өзінен де барып емделіп жатқан адамдар өте көп ол жерде. Және де сіз айттыңыз, мысалға Түркияның есебі бойынша әсіресе ең көп келетін қазір араб әлемінен көп келеді Түркияға. Бір, екіншісі Орта Азиядан келеді. Еуропадан да келіп жатыр. Жаңа өзіңіз айтқандай, экономикалық жағынан ыңғайлылық, жаңа визасыздық, виза режимі жоқ ол жерде. Келген көп деген елдермен визасын алып тастаған қазіргі уақытта олар. Біз еркін түрде келіп, кіріп, еміңізді алып қайта аласыз. Біздің жаңа деген Қазақстанмен айналып келгенде Қазақстанмен байланыстырамыз ғой мәселенің барлығын. Бірақ Қазақстанда мынандай бір жағдайда бір саланы дамыту үшін бір жоспар керек. Медициналық туризм дегенді біз дамыту үшін бірінші не істеуіміз керек? Жаңа өзіңіз айттыңыз, Қазақстанның азаматтарының өзінің біздің отандық медицинаға деген сенімі қаншалықты деген нәрсені қозғадық. Бірінші біз осы нәрсені алуымыз керек. Елімізден, өзіміздің азаматтарымыздан бірінші осы сенімді біз алмасақ, ертең шетелдік адам бізге сенеді дегенге ол ешкім де сенбейтін шығар. Бірінші біздің азаматтарымыздың медициналық қызметі
жәнлік солардың алатын ем шарасыны біз белгілі бір деңгейге көтеруіміз керек. Осыдан бастау керек деп ойлаймын. Әрине, 400 миллион кеттікен деп біз не қылмаймыз ғой. Мысалы, біздің Өзбекстанда да байланыстарымыз бар. Өзбекстанда да жылда 50-100 миллионға жақын қаржы шетелге кетеді екен. А бірақ Қазақстанның тұрған географиялық жағдайына байланысты мен осының алдында да айтқан болатынмын. Қазақстанға мынандай бір идея керек, жақсы бір идея болу керек. Қазақстан медицинасының Орта Азияда локомотив болуы. Біз осыны мақсат қойып, осылай жоспарлы түрде жұмыс істейтін болсақ, бірінші біз көршілерімізге қызмет ете бастайтын болсақ, алыстан арбалағанша жақыннан дорбала деп, Қырғызстан, Өзбекстан, Түркіменстан, Тәжікстан, одан қала болса Ресейдің солтүстік аймақтары, бізге жақын аймақтары. Неге алмасқа? Мүмкіншілігі бар ғой. Бар. Мысалға Астана. Астанада өте керемет орталықтар бар. Ана мен бала, хирургиялық орталық, онкологиялық орталық, одан кейін жаңағы кардиологиялық орталық деп атсыздар. Осындай керемет орталықтар бізде ашылған. Мамандар да бар. Бірақ жүйелі осы салаға бір жақсылап ден қойып, бір сыртқа қарап жатқан ешкім жоқ. Тек қана іштегі проблемалармен айналысып жатыр қазір. Менің көзқарасым осындай. Мүмкін заңнамада ақсап тұрған шығар. Заңнама жағында мен білмеймін әрине, медициналық ішкі жағын білмеймін ғой, бірақ мысалға сізге мынаны айтайын. Бізде мысалға сондай орталықтар бар, сол орталықтарды қаншалықты адамдар біледі, таниды. Адамдарымыз, азаматтарымыз деп айтайыншы, шетелдіктерді айтпай қояйық. Өзіміздің қазақстандық азаматтар бізде қандай-қандай орталықтар бар, және олар қандай қызметтер беріп жатыр, қандай қызметтің түрлерін беріп жатыр. Осыны да білмейді ғой. Яғни өз орталықтарымызды, өз азаматтарымызға, отандастарымызға біз танытып, еді оларға ақпарат жеткізіп жатқан жоқпыз. Ақсаудың ең үлкен жері осы жерден басталады ғой деп ойлаймын. Бауыржан, Сәбеттің сөзіне қарағанда бізде жарнама жағы ақсап тұр. Бұл тұрғыда өзің ойыңыз қалай? Расымен де солай ма? Көп білмей жата ма? Жарнама жағы дегенде бұл жерде енді біріншіден сіз өзіңіз ойлап қараңыз. Қазір біздің тәуелсіздік алғаннан кейін шекарамызды аштық. Екіншіден елімізге көптеген инвесторлар келе бастады. Экономиканы дамыту болсын, басқаны оның ішінде медицина саласы бәрібір әр елдің өзінің жалпы экономикалық жағдайына байланысты дамиды. Егер медицина саласы жақсы болса, яғни ол елдің медицина экономикасын жақсы екенін көрсетеді, төмен болса төмен екенін. Оның ішінде әсіресе айта кететін нәрсе кардиохирургиялық операциялар жағынан. Бұл себепті айтып отқан себебім, мысалға Қазақстан қазір 22 мемлекеттің ішіне кіріп отыр кардиохирургиялық жағынан, жүрекке жасайтын операциялар жағынан және оның ауырлығы жағынан. Жасанды жүрек, сол жақ жүрекшені салу дейді, немесе трансплантация жүректі жасау. Осы жағынан Қазақстанның 22-лікке кіргені ол қазіргі таңда айқын, ол дәлелденген нәрсе, ол мойындалған нәрсе. Екіншіден, шетелден жаңағы шекарамыз ашылғасын, шетелден өте көп қазір медициналық компаниялар келіп жатыр Қазақстанға. Ағылып, үстін-үстін күнделікті келіп жатқан ол рас. Олардың жарнамасы біздің Қазақстанның жарнамасынан былай айқын тұрған, немесе оның күнделікті баспасөз беттерінен интернетті ашпасаңыз шығады да тұрады. Бұл жерде біздің өзіміздің Қазақстанның жарнамасы кем түседі деп айта алмаймыз. Дей тұрғанмен де жаңағы шетелдің агрессивті жүріп атқан саясатының арқасында біздің Қазақстанда бұл жерде мынау баспасөз қызметтерінің өздерінде көптеген әртүрлі коммерциялық ұйымдар бар. Бұл жағында ескере кеткен жөн, өйткені қазір өзі бәрі ақша табу немесе бизнес жағын айтқаннан кейін әрбір жеке компания өзінің мүддесін көздейді. Сондықтан бұл жерде ол жарнама жасау деген нәрсе өте көп векторлы жаңағы мәселе. Сондықтан Қазақстанның жарнамасы әрине бар. Жалпы мен өзім мысалы өткенде ауыл жаққа барып қайттым, сол жақтың өзінде жалпы қазір қарапайым халықтың өзі біздің Астанада қандай жақсы күрделі оталар жасап жатқан, Алматыда қандай күрделі оталар жасап жатқан және шетелге шықпай-ақ елімізде жақсы сапалы медициналық қызметтің түрін алуға болатын, онымен алып келген кісілерді мен өзім сөйлесіп көріп қайттым. Сондықтан жарнама бізде оны ары қарай күшейте түсеміз. Ол енді шегіне жетіп, қазір біз жарнаманы керемет қой жасап қойдық деп айтуға тағы болмайды. Жарнамамыз ақсап жатыр деп оны айта алмайсыз, себебі бұл даму үстіндегі нәрсе. Елдің экономикасы дамығаннан кейін бірте-бірте медициналық біздің туризміміз дамиды.
ол жылдан жылға өсетін нәрсе, төмендемесе, жоғарламаса, төмендемейтін нәрсе ол белгілі нәрсе, себебі барлық шетелдік сырттың мемлекеттеріне қарасаңыз, барлық сонда жолдан өткен. Бірден бізде медициналық туризм бір жылдың ішінде боласылады, бәрі дамысылады, бүкіл халықтың ойы өзгерісілады, бәрі бірден өзіміздің елімізді емделіп, осы бүгін ертең жұмақ орнайсылады деп айтамайсыз. Өткені сырт, мысалға жаңа Сәуіт мұрза айтқанда Түркия мемлекеті. Осындай шетелге жарнама шығарып, шетелдің азаматтарын тарту үшін түрік мемлекеті өзінің елінде қаншама жыл осы кезеңнен өтті. Сондықтан біз даму үстіндеміз, біз бәрі жақсы болады деген ойдамыз, және бұл үшін қазір елімізде, министрлікте, жоғары тұрған ведомстволарда және жергілікті билікте бұның үстінде өзінің әртүрлі бағдарламаларының ішінде оның өзінің салалары бар, бұл жұмыс атқарылып жатыр. Осы салаға жауапты ведомство жетекшілері бізде сапа бірдей дейді, өзге елдермен салыстырғанда құны төмен дейді. Осы мәліметті растайсыз ба? Сапа бірдей екенін және құны төмен екенін ол айдан анық. Себебі, мысалға қазіргі соңғы үлгідегі заманауи технологиямен салынған медициналық орталықтар және мынау халықаралық медициналық аккредитацияда GCI деп айтады. Осыдан өткен ұйымдар бар, және осы ұйым неден GCI-дан медициналық аккредитациясын өтуге дайындалып жатқан және өз сәйкестеніп жатқан ұйымдар жеткілікті Қазақстанда, оның ішінде мемлекеттік орталықтар да бар, оның ішінде акционерлік қоғамдар да бар, оның ішінде жеке медициналық ұйымдар да бар. Және көрсетіліп жатқан қызметтің сапасы шындығында дүниежүзіндегі, біз енді көбінесе мына батыс және Америка еліне қараймыз, осы елдермен салыстырған кезде ешқандай кемсіспейді, ол анық. Енді бүкіл медициналық қызметтің түрі олай деп айтамаймыз, белгілі бір ішіндегі мысалы нейрохирургия, кардиохирургия жағынан және мынау микрохирургия жағынан және жаңа мынау әртүрлі басқа көптеген оталардың ішінде және медициналық қызметтің түрінде біразы шетелдік медициналық қызметтің деңгейіне сәйкес келеді, кейбіреулердің артық. Жалпы жаңа 400 миллион доллар сыртқа еттік деп отырық, бұл жерде былтырғы теңгенің еркін айналымға көшуі әсер етті деп қарастырсақ, біздегі Қазақстандағы жаңағы қызметтің құнын сол бұрынғы бағада қалдырса, қазір баға ол мақты қаражат қой, екі есе ғой, мүмкін бұл да әсер еткен шығар? Бұл негізінде әсер етті, ол девальвациядан кейін әрине қазақстандықтардың шетелге шығуы да төмендеді. Өйткені жаңағы шетелге шығатын болса доллармен іштегі жағдай осындай. Менің ақпаратым бойынша қазіргі соған байланысты Қазақстанның ішінде ота жасау проценті артқан. Яғни халқымыз шетелге кеткеннен гөрі осы жерде жасатуға тура келеді. Сонан кейін заңнамалық жағынан алған кезде Қазақстанда әсіресе осы медицина саласында менің білетінім көптеген заңнамалық нелер рұқсат берілген, еркіндік бар. Мысалға жандегі орган трансплантациясы дейміз ғой, орган трансплантациясы бізде Қазақстанда жасалынып жатыр, заңдық тұрғыдан да ол нәрсе бекітілген. Мысал ретінде Өзбекстанда ол нәрсе заңдық тұрғыда рұқсат берілмейді, рұқсат жоқ, трансплантация жасалынбайды. Ол жердің азаматтары Үндістанға барып жатыр, одан кейін жаңағы Түркияға барып жатыр деген сияқты, Ресейге барады. Мен қалай едім әрине бізге де келген, Қазақстанға да келген. Жаңағы айтып отырған нәрсе мынау, жарнама деген нәрсе, біз мына нәрсені ұмытпауымыз керек. Жарнама тек қана бір учреждение дейміз ғой, бір аурухана яда клиника емес. Біз өзіміздің мамандарымыздың да жарнамасын жасауымыз керек. Мысалға Бауыржан доктор хирург, мынандай жерде оқыды, мысал ретінде айтып отырмын. Мынандай дәрежесі бар, осыншама операция жасаған, бұның нәтижелерінде біз реклама жасай білуіміз керек. Өйткені адам сіздің мекемеңізге келмейді, маманыңызға келеді. Ал сіз маған айта аласыз ба, қазір Қазақстанда осындай мына салада мынандай керемет бір маман бар деп қанша адамды танимыз? Дұрыс қой? Яғни біз жеке адамдардың өзінде, яғни жеке мамандарымыздың өзінде рекламасын жасауымыз керек, жарнамасын танытуымыз керек. Сол кезде бізде жаңалдегі бұл тек жақты, яғни бір жақты қарауға болмайды деген мағынада айтып отырмын. Біздің мамандарымыздың өзінде мысалға таныта білуіміз керек. Өзіңіз білесіздер, Еңбегер де ПИА кардиология орталығының төрағасы, қазір мысалға. Ол кісіні мысалға тани бастады әркім. Неге? Бәрі кардиология дейтін болсаң, қазір шетелге барған кезде де, я осындай отайзе мемлекеттер есіне түседі, я осындай бір маман бар. Яғни біз мамандарымыздың өзінің еңбегіні бағалау керек, және еңбегінің нәтижесін көрсетуіміз керек. Сол кезде біздің көрші ағайындарымыз, басқаларымыз рас, халықаралық деңгейде осындай мамандары бар Қазақстанның деген сияқты бізге келуіне бір себеп болады. Енді қараңыз, жаңа айтып отырмыз, медтуризм андай мындай
400 миллион сыртқа кетіп атыр деп отырмыз. Мен сізге айтайын ба, медтуризм бізде дамыды деп айталатын сәт осы 400 миллионның шетке кетпеуінде. Егер бұл кетпей, қараңыз, біздің азаматымыз шетелге кетпей, осы нәрсе, осы ақша бізде қалатын болса, және сырттан келетін болса, ол сол кезде ғана біз плюстамыз. Яғни сальдо ретінде айтып отырмын, финансовый, бухгалтерия жағын айтып отырмын да, біз 400 миллионды осында қалдырып, одан кейін сырттан да келе бастаған кезде біз онда ұтымды жағыда позициядамыз. Мен сол кезде айтар едім, Қазақстанда медицина шынымен дамыды, яда даму қарқынына, жолына түсті деп айтатын едім. Қазір оны біз айта алмаймыз. Дамуды үш кезеңге бөлсек, бастап кезең, негізгі кезең және шарықтау шегі. Сол бастап кезеңге қадам бастық. Бастапқы кезеңге бастадық дейтін себебім, өйткені оған ден қоя бастады. Яғни медтуризм деген нәрсе бар екен ғой. Неге бізге келмеске? Бізде соншама орталық бар. Мысалға, біздің үкіметіміз соншама қаржы құйды, орталықтарды жасады. Енді бізге тек қана орталықтар емес, бізге мамандар жетілу керек. Орталық жағдай жасалынды, енді мамандарымызды білімді және мамандарымызға былайша айтқанда инвестиция жасауымыз керек. Мамандарымызды мықты мамандарымызды ортаға қоюымыз керек, шығаруымыз керек. Журналистика саласындағы сияқты, мысалы, мықты журналистеріңіз болмаса, сіз неге қарап бет бұзысыз, яда көшіңіз дүзейсіз. Сол сияқты бізде мықты кардиологымыз бар, неврохирургымыз бар, жаңағы урологтарымыз бар, гинекологтарымыз бар. Яғни біз мамандарымызға жаңағы инвестиция жасауымыз керек деп ойлаймын. Біліктілігін арттыру аясында қазір қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Өзіңіз шетелге барып келдіңіз бе? Иә, мен өзім Мәскеуде 2 жыл оқып келдім, болашақ бағдарламасы бойынша. Біліктілік арттыру жайында әңгіме қозғайтын болсақ, онда тек қана мемлекет есебінен ғана емес, өз есебінен барып оқып өткен азаматтар да көп. Мемлекет есебінен енді көпшілігіміз айтатынымыз ол болашақ бағдарламасы. Болашақ бағдарламасымен қазір дүниежүзінің бірқатар мемлекеттерінде осы медицина саласында оқып келіп, осы еңбегін сіңіріп, операциясын жасап, жұмысын істеп, жергілікті кісілер емдеп және сыртқа танылып та үлгерген кісілер бар. Ал енді әрбір мемлекеттік мекеме болсын, немесе жеке медициналық ұйым болсын, олар өздерінің осы медициналық туризмді дамыту мақсатында және өзінің жаңағынау бәсекелестікке қабілеттілігін көтеру мақсатында және өзінің позициясын күшейту мақсатында бұл жыл сайын шетелге оңтүстік мамандарын жіберіп оқытып жатыр. Көбінесе мынау Оңтүстік Корея, Европаның мемлекеттерінің ішінде Германия бар, Ресейдің өзінде мықты клиникалар да бар. Осы мамандарды оқытып тәрбиелеуге болатын. Және айта кететін нәрсе, біздің елімізде мықты мамандар бар деген сөзіме дәлел ретінде айтайын. Қазір біздің елімізге келіп сырттан азаматтар оқып та жатыр. Осы медицина саласының өзінен. Мысалға, Астананың өзіндегі орталықтарда шетелден келіп, сол жерде осы біздің тәжірибемізді үйреніп жатыр. Біздің білімімізді алып жатыр. Және біліммен бөлісу, тәжірибемен бөлісу әртүрлі біздің өзіміздің Қазақстанның азаматтары шетелдің азаматтарына анау мастер-класс дейді, шеберлік класын өткізіп жатыр. Өздерінің тәжірибелерін көрсетіп жатыр. Бұл да осы еліміздің мамандары белгілі бір жақсы деңгейге көтерілді және шетек қана өзіміздің Қазақстан емес, шетел азаматтарына да үлгі бола алатындай дәрежеге жетті. Оның өзінің де даму кезеңдері бар, жаңа өзіңіз айтқаны, сондықтан бұл көш басталды. Бауыржан Сәбет, бұл тақырыптың ауқымы кең екені белгілі. Бір жарты сағатты, бір сағаттың ішінде оны айтып соңына жету мүмкін емес. Уақытыңызға байланысты бағдарламаны аяқтауға мәжбүрміз. Халықаралық консалтингтік компаниялар зерттеулері Қазақстанда медициналық қызмет сапасының арта түскендігін көрсетті. Алматының медициналық туризм орталығына айналуына барлық мүмкіндіктері бар. Мамандар осындай тоқтамға келді. Еске салайын, бүгін біз медициналық туризмді сөз еттік. Студия қонақтары кардиохирург Бауыржан Рақышев және Турмеда түрік медицина орталығының Орта Азия бойынша үйлестірушісі Сәбит Сидуалиевпен талқылаған болатынбыз. Көп рахмет студияға келіп, салихалы сұхбат жүргізгендеріңізге. Ал мен құрметті көрермен, өздеріңізбен қоштасамын. Теңгеміз тұрақты, еліміз қуатты болсын. Жүздескенше.